асыра сатпаймын де пажал құша жаздады. Маңғыстау облысында сатушы қыздың қызметіне көңілі толмаған азамат оның бетіне қазанда қайнап тұрған майды шашып жіберген. Денесінің 30%-ны күйік шалған Сымбат Қозыбайдың қазір жағдайы ауыр. Ал уайымға салынған Сымбаттың жақындарын алаңдатып отырған бұдан өзге тағы бір жағдай бар. Ол полицейлердің әрекеті. Айтуларынша бойжеткеннің бетін адам көріксіз қылған жігіттің үстінен тек бұзақылық бабы бойынша іс қозғалыпты. Оның айыппұлмен құтылып кететініне сенімді жәбірленушінің туыстары енді прокуратурадан көмек сұрап отыр. Осы оқиғадан кейін бетімен мойны, аяқ қолы, кеуде тұсы күйіп, ауруханаға түскен 20 жастағы Сымбат Қозыбай өз-өзіне әлі келе алар емес. Айтуынша, өзін осы жағдайға душар еткен азамат таңғы 5-те асханаға келіп, сыра сатуды талап еткен. Бірақ заңды бұзудан бас тартқан сатушының бұл әрекеті жігіттің ашуыны әбден тесе керек, ыстық май құйылған қазанды бұған қарай төңкеріп жіберіпті. Оған жоқ, еш сатылмайды, спиртпен азап жүрген деп. Сөгізетін майды бір депті. Олар семьясымен кешірім сауға келді, сол күйген күнді кешті. Келгенде де дұрыстап, мені кешірімде сұраған жоқ, өздерін жағдайларын айтып кетті. Бірақ Сымбаттың туыстары қазір қыздарының көркін құртқан азаматтан көрі полицейлерге ашулы. Өйткені олар күдіктіні іле шала ұстағанымен аз уақыттан соң босатып қоя беріпті. Мен мына құзырлы органдардың жүргізіп атқан істеріне қанағаттанбаймын. Қызымның жатысы мынау. Бұны легкий хулиганство деп айтады дейді. Бұл легкий хулиганствоға жатпайды. 106 баппен умышленное нападение бұл. Сол үшін құзырлы органға бұл іс-шараға бейжай қарауына мен жай бермеймін. Бұл баппен жауапқа тартылғандардың айыппұлмен құтылып кетуі мүмкін, бірақ полицейлер мұнымен келіспей отыр. Оларға сенсек, іс алдағы уақытта басқаша болып өзгеруі де ықтимал. Ауруханадан шығарылғаннан кейін ауру тарихымен сот медициналық сараптамасы тағайындалатын болады. Аталған сараптама қорытындысын алғаннан кейін алған дене жарақатының ауырлық дәрежесіне байланысты қылмыстық іс бойынша нақты күдіктінің әрекеттеріне баға берілетін болады заң түрде. Тәртіп сақшылары кінәсін мойындаған күдікті жауаптан жалтармайды деп сендіріп отыр. Жанар Низамуддинова, Манас Шарипов, КТК, Маңғыстау облысынан.